бұрынғының ерлері қандай еді? Өзі үй салып, өзі тал егіп, ұл өсіріп, мамын таулайтын. Қазіргінің ерлері күні-түні тиктоктан шықпайды. Керек десең, тырнағын бояйды. Нағыз еркектер бүгін жоқ, ұсақталып барады. Ерлердің жер бетінен жойылып бара жатқаны рас нәрсе. Бұл әзіл емес. 8-9 сыныпта биология сабағында айғарап отырғандарға түсіндірсек, Y хромосома ол кішкентай, бірақ өте маңызды хромосома. Ол эмбрионда ер адамның жыныстық белгілерін қалыптастыратын SRY генін қамтиды. Ерлерде XY, әйелдерде XX болады. Ал сол Y хромосома жылдан жылға, ұрпақтан ұрпаққа қысқарып барады. Оның гендері эволюциялық лотереяда жұтылып барады. Миллиондаған жыл бұрын ол X хромосомамен барабар еді. Ал қазір бұрынғы ұлылығынан 3% қалған. Егер бұл процесс жалғаса берсе, Y хромосома ақыры түбегейлі жойылып кетеді. Бұл қастандық теориясы емес, бұл ғылыми факт. Ол аздай Роза Коуч елдің бәрін ажырастырып бітті. Қазақстан ажырасу бойынша расында көш бастап тұр. 1000 адамға шаққандағы ажырасу саны бойынша Қазақстан 8-ші орында тұр. Бұл не сұмдық? Қоғамның моральдық құндылықтары құлдырап кеткен. Біз ізгі қоғамнан азған, дүние қоңыз, меркантил қоғамға айналып барамыз. Ал қазіргінің қыздары тіптен құтырған, елерге қоятын талабы тым жоғары, өздері оған сай келмейтінімен шаруасы жоқ. Ешкім бүгін әйелін тиісінше уысында ұстамайды. Әйтеуір кокос сүті қосылған лаванда рафын ішкеніне емес. Бәрі мүлде біз ойлағандай емес десемші. Тарихқа үңілсек, қайта бұрынғының адамдары ата-анасының экономикалық мүддесі үшін, бір кәсіпті бастау үшін, қалың мал алу үшін некелесетін еді. Тарихтың басым бөлігінде неке жай ғана қалыпты тұрмыстың бөлшегі болған. Ол жерде ешқандай махаббат болған жоқ. Ал бүгінгі заманда біздің мына Маслоу пирамидасындағы қарабайыр қажеттілігіміздің көбі қанағаттандырылған. Жалғыз тұрып та наныңды табасың, жап-жақсы өмір сүресің, ер болсаң да, әйел болсаң да. Яғни керісінше, бүгінгінің адамдары некелескенде әйтеуір тірі қалуды ойламайды. Махаббат, өмірлік жолдас болу, Шахановша айтқанда сана биігінде жолығуды ойлайды. Некенің біз үшін мағынасы құлдыраған жоқ. Керісінше, жоғарылай түсті. Адамның некеге, жарына қоятын талаптары арта түсті. Бұл дамыған, не қарқынды дамушы елдердің барлығына тән бір үрдіс. Бірақ неге дәл Қазақстан алда келе жатыр? Ең дамыған ел біз емес қой, деуіңіз мүмкін. Бұл орынды сұрақ. Бұл жерде Қазақстанның ерекше парадоксты ел екенін ескеруіміз керек. Яғни бір жағынан біздің жағдайымыз, тұрмысымыз салыстырмалы түрде тәуір. Бірақ біз басқа да статистиканы ескеруіміз керек. Қазақстан ажырасудан бұрын некелесуден де көш бастап келеді. Әлем бойынша үйленуден біз 10-шы орындамыз. Яғни бізде Қырғызстан, Өзбекстан сияқты көрші елдердегідей беташар, қыз ұзату, сымсу сияқты дәстүрлер жаңғырып, той бизнес гүлдеп, үйлен деген насихат та белсенді жүріп жатыр. Қысқасы, ажырасу рейтингіндегі жетістігімізден сондай бір шошып, дүрбелең салудың керегі жоқ. Бұның барлығының өз себебі бар. Бұлайша айтқанда біз бірдей құлшыныспен үйленіп, бірдей құлшыныспен ажырасамыз. Ал бүгінгі видеода біз мына сұрақтарға жауап іздейміз. Неге ерлер аңшы болған, әйелдер терімші болған деген әңгіме далбаса? Феминизм қазақ отбасыларының берекесін қашырып, санамызды улап жатыр ма? Ата-бабаларымызда феминизм болған ба? Қалайша Американың барлық тұрғыны шындығында әйел болып шығады? Қалайша әр нәресте нағыз вампир, және қалайша сіз өміріңіздегі ең алғашқы марафондағы жетістігіңізбен де мақтана алмайсыз? Неге шежіреңді жет атаңа емес, жет апаңа қарап түгендеген дұрысырақ болуы мүмкін? Қалайша табиғат ерлерден біртіндеп құтылып жатыр? Қазақстан әйелдері шын мәнінде не қалайды, және біз оған қалай әсер ете аламыз? Біз айналып қайтадан қазақтарда гендерлік теңдік болған ба деген сұраққа орала береміз. Біреулер қазаққа феминизм керек емес, біз әу бастан жынысқа бөлмегенбіз, бәрін тең көргенбіз, қыздарымыз түгел батыр болған, атқа мінген деп жар салып әлек.
Шын мәнінде жер жүзіндегі ешбір мәдениет әу бастан табиғатынан айрықша феминисте, айрықша сексисте болған емес. Қоғам нормалары экономикалық және әлеуметтік жағдайларға қарай қалыптасып өзгеріп отырады. Тарихи шындық күрделі әрі қарама-қайшылыққа толы. Мысалы, Тәуке ханның заңында әйелді зорлау адам баласының еркіне қарсы жасалған қылмыс ретінде емес, материалдық шығын ретінде қарастырылғанға ұқсайды. Біреу-міреу, бірақ бұл қылмыс кісі өлтірумен бірдей қарастырылған ғой, оған не өлім жазасына кесіліп, не бір адамның құнын өтеу керек болған ғой деуі мүмкін. Алайда мына нәрсені ескермесе болмайды. Зорлаушы зорланған әйелге үйленсе, жазадан толықтай босатылатын болған. Яғни, бұл келіссөздерде әйел субъект емес, объект деп қарастырылған. Бұл модернитетке және әсіресе феминистік қозғалыстарға дейінгі әлемнің басым бөлігіндегі жағдай еді. Бірер ғасыр бұрын барлығы қыздың әкесі болсын, ағасы болсын, әйтеуір қамқоршысының шешіміне байланысты еді. Ал табиғатта барлығы мүлде бөлек. Қалайша? Түсіндіріп берейін. Қызығы мынада, биологиялық тұрғыда барлық тіршілік бірдей басталады. Эмбрион болып дамудың ең ерте кезеңдерінде барлығымыздың денеміз бірдей болатынның бір дәлелі кеудеңізде. Ер адамға екі үрпісі керек болмаса да, олар бар. Екінші триместр кезінде ғана, яғни жүктіліктің 13-27 апталар аралығында жыныстық мүшелер толық қалыптасып болады. Бұл процесте айырманы Y хромосомадағы аталмыш SRY гені іске қосады. Егер біз Трамптың жаңа жарлығында әйел деген кім, ер деген кім дегенге берілген анықтамаға сенсек, жынысымыз эмбрион қалыптасқан сәтімізден бастап анықталады екен. Сәйкесінше Америкада бәріміз әйел екенбіз. Ал әйел ағзасы деген тіпті бөлек, ауқымды тақырып. Сіздің биология жайлы түсінігіңізді төңкеріп жіберетін екі дерек бар. Сіз ең жылдам және ең мықты сперматозоид емессіз. Иә, сіз тіпті бұл марафонды да жеңдім деп айта алмайсыз. Кең тараған мифке қарамастан, аналық жасуша жай ғана қол қусырып қарап күтіп отырмайды. Шын мәнінде ол ұрықтану процесіне белсенді түрде қатысып, өзіне ең қолайлы серікті таңдайды. Біз болса қаншама жыл бойы қоғамда, әлеуметте тараған ер адам доминант, актив, орындаушы тарап, ал әйел адам пассив, қабылдаушы тарап деген таптаурынның шырмауынан шыға алмай, ғылымды, биологияны бұрмалап келдік. Екінші факт, әр бөпе кішкентай қанішер. Ана сүті айдыладан өзінен өзі пайда бола қалмайды. Ол адам қанының жасушаларынан түзіледі. Яғни нәрестелер белгілі бір деңгейде анасының қанын ішеді деуге болады. Сондай-ақ ол сүттің құрамында нәрестені инфекциялардан қорғайтын арнайы антиденелер болады. Аналарымыз біз үшін әйткен, бүйткен деп қанша қақсағанымызбен, дәл осы биологиялық тұрғыдан әр ана баласына нендей маңызды дүние беретінін ойласан, тіптен аузыңды ашып қаласың. Ал ерлерге мына бір дерек қызық болуы мүмкін. Әрбір жасушаңызда кездесетін бірегей ДНК сізге тек анаңыздан беріледі. Ол дегеніміз митохондриялық ДНК. Бұл шағын сақина тәрізді молекула митохондрияда орналасқан және тек анадан балаға беріледі. Ол жасушалық энергия өндірісінде шешуші рөл атқарады. Бұған қоса митохондриялық ДНК-ның тұрақтылығы және тұқым қуалаушылық ерекшеліктеріне байланысты, сондай-ақ оның жалпы көптігінің арқасында қазба қалдықтарда сақталу ықтималы жоғарырақ болғандықтан, ол генетикалық зерттеулерде эволюция мен адамзаттың көші-қонын саралағанда кең қолданылады. Сондықтан кей тұрғыда шежіреңді 7 атадан емес, 7 ападан анықтаған дұрысырақ болар еді. Биологиядан бір сәтке алыстап, қоғамға қарап көрсек, әйелдердің рөлі тек ДНК-ны әрі қарай берумен, не ана болумен шектелмейтінін де түсінеміз. Қазақстан гендерлік теңдікке ұмтыламыз, соған келе жатырмыз дейтін ел. Бірақ шын өмір біздің көксеген идеалдарымызға сәйкесе бермейді. Әйелдер жұмыс істейді, мансап құрады, кәсіп бастайды. Бірақ сонымен қатар, әлі күнге дейін үй шаруасы мен бала күтімінің негізгі жүгі әйелдердің мойнында. Олардың жалақысы да әлі де төмен. Ал қызметте жоғарылау мүмкіндіктері аздау. Қауіпсіздік мәселесі де үңірейіп тұрған үлкен проблема. Әйелдердің құқығын қорғауға арналған заңдар не өте әлсіз, не жөнді сақталмайды. Зерттеулерге сүйенсек, толық күндік жұмысы бар әйелдер үй шаруасына, бала күтіміне және басқа да туыстарына, мысалы енесіне, күніне шамамен 4 сағат жұмсайды. Ал дәл сондай толық күндік жұмысы бар ерлер 1 сағаттан
аз уақытын жұмсайды. Білім мен кәсіби біліктілік жағынан әйелдер ерлерден кем емес, бірақ бірдей лауазымда, бірдей дәрежеде бола отырып, орта есеппен 21%-ға төмен айлық алады. Сөйте тұра, тендердегі жігіттер қыздарға 2000 теңгенің бір стақан кофесін алып беріп, тарелочница деп айдар-таға жөнеледі. Сондай-ақ ерлер аңшы болған, әйелдер терімші болған деген миф санамызға терең сіңіп кеткен сонша, жаңа ғылыми зерттеулерді де елемей келеміз. Ал шындығында әйелдер аңшылыққа өте белсене қатысқан. Оның 46%-ында ұсақ жануарларды ауласа, 33%-ында ірі аңдарды қолға түсірген. Олар пышақ, тор, найза сияқты әртүрлі құралды пайдаланған. Бұл әйелдер тек терімшілікпен ғана айналысқан деген таптаурынды толықтай теріске шығарады. Ерлер де терімшілікпен айналыспаған емес, айналысқан болса керек. Ол да өте көп еңбек пен біліктілікті талап ететін маңызды кәсіп болған. Қысқасы, әйелдер бала бағып, үйде отыру керек деген таптаурынға тағы бір кері дәлел. Енді біреулер. Қайдағы гендерлік теңдік? Ең ұлы жазушылар, ең ұлы ғалымдар, ең ұлы тұлғаларды қараңдаршы, барлығы еркек қой, қайткен күнде ерлердің бұл салаларда білігі басым деп жатады. Бұлай айтатын адамдар керісінше өздері тарихты білмейтінге ұқсайды. Тарихтың көп бөлігінде әйелдерге саясат, ғылым, әдебиетпен айналысуға рұқсат берілмейтін. Ал тарихты жақсы білетін адамдар мына дерекпен жақын таныс. Соңғы 100-150 жылдың ішінде әйелдер керісінше ерлермен барлық салада бірдей қабілетті екенін дәлелдеумен болды. Мысалы, 19 ғасырдың аяғында Хусни Жамал Нұралыханова қазақ қыздарына арналған алғашқы мектептің негізін қалап, өзі қазақ әйелдерінің арасынан шыққан тұңғыш мұғалім атанады. Оның мектебінде Алма Оразбаева, Разия Меңдешева, Амина Маметовалар оқып, кейін жолын жалғаған. Айтпақшы, Хусни Жамал ұстаздың жолын қуушы Амина Маметова әдебиет пен әдебиеттануды меңгеріп, ол да қазақ әйелдерінің арасынан шыққан алғашқы мұғалімдердің бірі атанған. Ал оның қызы Мәншүктің батырлығын білмейтін қазақ жоқ шығар. Бәлкім расымен де, еліме, ұлтыма қызмет етем деген құлшыныс атадан ұлына ғана емес, анадан қызына да берілетін бір тектілік болар. 20 ғасыр қазақ үшін де, жалпы әлемнің көп бөлігі үшін де алғашқы елге толы болды. Алғашқы дәрігер әйел Аққағаз Досжанова, алғашқы геолог әйел Патшайым Тәжібаева, тұңғыш режиссер әйел Дариға Тінәлина, алғашқы журналист әйел Назипа Құлжанова. Ал Мәдина Бегалиева біздің командадағы Гүлнұрдың ізашары, алғашқы инженер. Ал бүгінгі таңда ғылым докторларының шамамен жартысы және профессорлардың 40% әйелдер. Және бұл көрсеткіштер тек өсіп келеді. Одан бөлек, Адам Смиттің тамағын кім пісіріп береді деген кітапта түсіндірілетіндей, еш тіркелмейтін, есептелмейтін, сұрауы жоқ, кір жуу, ыдыс жуу, үйді жинау, ас пісіру сияқты үйдегі еңбектің әлем экономикасына қосқан үлесі орасан зор. Адам Смит емін-еркін экономиканы зерттеу үшін оған әуелі жылдар бойы анасы физикалық қамқорлық жасаған, кейін жұбайы. Әйелдер мыңдаған жыл бойы елеулі салаларда аз болғанымен, олар қысқа ғана уақыт ішінде көптеген салада толып кетті. Яғни керісінше көшбасшы атанды деуге болады. Және олар сан салада күннен күнге көбейіп келеді. Енді видеоның басында айтылған сұраққа қайта оралайық. Шынымен де ерлер жойылып бара ма? Бір қарағанда үміт жоқ сияқты көрінер. Өйткені дәл сол Y хромосома ер жынысын анықтайтын SRY генін алып жүреді. Бірақ табиғат біз ойлағандай қарапайым емес. Біріншіден, ерлердің қалыптасуына жауап беретін гендер тек Y хромосома емес. Кейбір жануарда, мысалы жапон тышқанында және кейбір көрді тышқанда Y хромосома мүлде жойылып кеткен. Бірақ аталықтары жойылып кеткен жоқ. Маңызды гендер басқа хромосомаларға көшіп, жұмысын жалғастырған. Сондай-ақ жынысқа генетика ғана әсер етпейді. Мысалы, Америкадағы қолтырауындарда шешуші фактор жұмыртқалар басып шығарылатын температура. Салқын ортада аналықтары, ал жылы ортада аталықтары дамиды. Қысқасы, егер маңызды механизмдер түрдің тіршілік етуіне қажет болса, олар қашанда сақталады. Сондай-ақ генетикалық жыныс XX немесе XY
тек бастау нүктесі, оған тағы гормондар, рецепторлер, реттеуші гендер әсер етеді. Ал кейде XY хромосомалы адамдар әйел жынысына тән белгілермен туады, яғни олардың ағзасы тестостеронды танымады деген сөз. Кейде XX хромосомалы адамдар керісінше гендері мутацияға ұшырап, еркек фенотипімен дүниеге келеді. Яғни Y хромосома маңызды, бірақ жалғыз фактор емес. Эволюция бос кеңістікті қалдырмайды. Егер Y хромосома жойылса, оның функциялары басқа жерге ауыса қояды. Сондықтан дүрбелең салудың еш қажеті жоқ. Ерлер жойылып кетпейді, олар бейімделеді. Ал миллиондаған жылдан кейін нағыз еркек деген ұғым қалай өзгеретіні, ол тіпті сақталмайтыны биология емес, мәдениет еншісінде. Әр наурызда әйел құқығы жайлы дискурс күшейген сайын, осы әңгіменің барлығында ерлер қандай рөл ойнайтынын ой елегінен өткізіп көргеніңіз абзал. Кейбіреу неге әйел құқығын айта бересіңдер, неге ерлер құқығын, ерлер мәселесін айтпайсыңдар деп айыптаға жөнеледі. Шынымен, ерлер тап болатын жүйелі мәселе аз емес. Міндетті әскери қызмет. Ерлер арасында зорлық-зомбылық нормаға айналғандығы. Токсик маскулиндік. Ерлер арасында инсульт, инфаркт санының әлде қайда жоғары екендігі. Және ең сорақысы, ерлер арасындағы, тұспалдап айтар болсақ, терезеден шығу деңгейінің әлде қайда жоғары екендігі. Бұл мәселелер жоқ емес, бар. Бірақ неге осының бәрін көтермейсіңдер, неге осының бәрін айтпайсыңдар деген әңгімені біз әйел құқығын даулап жүрген феминистерге емес, соны феминистерге жауап ретінде айтқыш адамдарға айтуымыз керек шығар. Шынымен неге? Неге біз, ерлер, осы мәселелерді зерттеп, талдап, талқылап, тереңіне үңіліп шешпейміз? Тіпті біздің күніміз саналатын 7 мамыр күні біз ерлер кезігетін мәселелер талқыламаймыз. Тіпті әке рөлінің маңызын да айтпаймыз. Біз керісінше әлем бойынша қанша жігіттің өмірін қиған, қанша баланы әкесіз қалдырған саланы ұлықтай жөнелеміз. Отан қорғаушы деген әрине даңқты есім. Бірақ көбі оны қан төгіс, атыс шабыс, соғыс деп қана түсінетіні өкінішті. Біздің қоғам ретіндегі күшіміз бір-бірімізді басынуда, не бір-бірімізбен бәсекелесуде емес. Әйел мен ер бір-бірінің ата жау емес. Күш ынтымақтастықта, бірлікте. Гендерлік теңдік ол дәмханада шотты төлеп беруден, гүл сыйлаудан, Құдай сақтасын, есік ашып беруден әлде қайда маңызды дүние. Гендерлік теңдік ол бәріміз бірдей қорлық көруіміз керек деген сөз емес. Ол бәріміз бірдей өркендеуіміз керек деген сөз. Қыздар бір жағынан құқын даулай, енді бір жағынан гүл сыйла, көлік алып бер деп сүмірейе қалады, 200-леніп феминизмнен де, дәстүрлерден де өзіне тиімдісін ғана қалдырғысы келеді деген топас түйін жасаудың керегі жоқ. Оның қасында әйел өзімен тең не тіпті артық ақша тауып, бірақ сөйте тұра үйдің шаруасын тағы да сол әйеліне жасатып қойып қарап отыратын ерлер де аз емес. Гендерлік теңдік ол таңдау мәселесі. Жігіт болып көп ақша тапқың келе ма, қасыңдағы жарың көбіне үйдің шаруасына жауапты болғанын қалайсың ба, оның айыбы жоқ. Ол сенің қалауың. Сол қалауыңа сәйкесетін адамды тауып жар ете аласың. Бірақ ол қалауыңа сәйкеспейтін адамға тап болып, қазіргінің қыздары құтырған деп сандырақтап кетпейікші. Керісінше, өзің үйдің шаруасын істеп, әйелің табыс мәселесін қолына алсын десең, оның да еш айыбы жоқ. Тұрмысқа деген көзқарасы бірдей жар тауып, міндеттерді тең бөлісе алсаң, бұл қалаулардың бірде біреуі күнә емес. Ең бастысы, жеке өмірде де, әлеуметтік талқыларда да бір-бірімізді тыңдай білейікші.